katılım. Mündetim benim. Son namazga katılıp, namazda bulam da cürk bütüm armın kare. Üç şer bölürme. Yetsem zirat basına varam, toprak salam. Sözürde ıngaya gip dursa, Kur'an okudur netse, Kur'an okuyum. Sonra ülkeyim, mermin yıklandık gittim. Şimdi o da bir ülke soğuk koy. Namazga katılıkan özü bir hut dağında soğuk değil o. Ziyaret ana barıp, toprak salgan, onu iki hut dağını soğuğunda gitti. O ket bırakan adam ne kırgı sapara, soğan katılıp, son çıkartıp, soğan ülkeyim derse, ülkeyim cakta. Köyünü aşkanalarına kırmayayım, kadir keyin gezi. Көрүнө сол. Сонда жаңы. Сырттан айтып атадык энди. Энди айтса айтат чыгар өздөрүнө. Бирок баарына жактылык тилейм. Я дүрс айтасың энди бунда биз энди жүргөсүн билемиз жакшылыкка жүргөнүбүздү. Энди аны ар кайсына айтып түшүндүрө жеткизе алмайсың кой. Сондуктан энди бунда мыктылык керек сиздин энди мүнөзүңүз сондай бир жумсак, артык сөзүңүз жок деген сыяктуу. Siz endi sol özüňiziň sıpaýlygyňyz bilen çykatyn syýaksyz osy bir kyn neden situasiýadan da goýýan. Endi burunda kezde aýylym düşünip jylaýdym. Men ana kişi gelýärkende sol kişiniň mineginiň bilýärdi ekem de. Ana gelýärken kişiniň mineginiň. Sonra men osylar opam söýlüp oturup aýak astyna kowlady ekem. Mineginiň. Sonra baş kezinde aýylym jylaýdym, renjitdim, bilmeýdi. Sonra keyin tüsüne bastadı. Sonra köp keşikpeydi. Her getir jart saat sonun içinde kisi geledi. Kabıldaydın kisim geledi de. O ana yetkertilmegen kisiler de. Keletin adam bolsa bilip oturan, onda yetkertilmegen kisi kelse, sol kisinin minezini ojo netip oturan da. Sodan keyin endi ayelim, men ne salıp boğanşa, janagı, endi ем шипасы болсын, дуасы болсын, Кураны болсын, түсіндіріп айтам, қалай не істеу керек. Соның ет болғанша әйелім тамақ дайындап қойды ана кісілерге. Соны тамақ ішіп отырғанда ыңғайы келсе әйелім айтып қалады мінезін. Соны бір біріне қарайды да. Соны ана көбіне әйелінің ана күйеуі мінезін салса соны қарайды да. Соны таң қалады ана кісілер. Бұл қайдан біліп отыр деген дейді ана. Сосын енді егер сұрақ қойып атса әйелім айтады да. Sen ol isteyen ver, min ana kısmın nesi, min isteydi kim, sonunda da ana külö dözdür. Sonunda ne istiyorsunuz mısal? Bir kalay, aşırlana at, ne diyet, ana kılıklar bulattı sonunda. Kaytalas, külünkesi bu kökü kelim sonunda. Kötü et ayağı aslında, sonunda inildi. Sonunda inilir sonunda. Sonunda tüsünüyordu. Ana ayırım kadrin tüsünüyordu. Yine kadrı yokmuş, kısı kabıldı mı? Oldu mu? Ne yok. Burun kısı kabıldı otkan da sonunda ev oldu. Kadrı köyü, köyü kabarlasa vardır, köyü kabarlasa vardır. Солай сонда сол мен айтам қазір рұқсат жоқ. Ана кісі қабылдауға уақыт болғанда айтам. Бірақ киім туралы айтам, мен айтам. Енді кейбір ақылдарды хабарласады, сұрайды. Мен өткен кезде олар уже қоя қояды. Көбіне киімді айтқан кезде жаңағы нені айтқан кезде қояды. Ол көрінеді. Көбіне киімнен қорқады. Киінуге не дейді. Жұмыс барысын, жұмыстан не дейді. Бірақ үкімет жағынан да болса өзімнің салт-дәстүрге жаңа киім жағына көп мән берсе халыққа да жеңілдік бола ма деп ойлаймын. Енді ол мыңнан бірі жүзден бірі ғана ғой, батылданып өзінің несіне киініп жүретін. Көбіне жанұя асыраймын деп қиналып жүргендер көп. Соның себебімен де жаңағы нелер. Енді әр халықтың несіне де нетуге болмайды, бәрінің жағдайына да қарауға болады. Кезінде мен халық қабылдағанда көбіне солардың жағдайымен жүретін. Ыңғайы келмесе осында енді сен өз уақытын тауып бер деп жаңағы сол уақытын тауып бергеннен кейін енді сен бүйстеп жаңағыдай кішкене болса да неғыл көбіне ақша берейік дейді мен айтамын ақша алмаймын ана несе медресеге беріңдер мешітке салыңдар деп солай айтатынмын көбіне мен керек жоқ маған өзі десе алладан алланың жолында бірақ алла тағала беріп жатыр ғой ол сендердің мен кәсіппен де береді маған дейтін мен да көбіне сол осында нелер. Бірде біз енді осы ата жолында ағылып қайтқаннан кейін қиналдық қой. Қиналғанда ізденісте болдық та жаңағыдай бәтима деген айдай деп шықты. Сосын кейін ұятай болды, өзі айтып қалды менің ат. Әруақтар айтып жатыр, ұятай кім десем мен деп өзін көрсетіп жатыр. Сөйтіп мен де жүріп қалдым сол жерде. Үш жылға жақын жүріп қалдық. Енді оны бір айта жатармыз. Бұл жерде Мәрзия деген
Акуды жаңада кездестирди кенде бирөө аркылы, бирөө аркылы Айымжан деген апайыбыз кездестирип болду. Тыңдалып келди, Марзиян алып келди. Энди кыйналып жүрдүк, рас, баарыбыз кыйналдык. Мен колум көтөрө алмай калдым. Сондай бир ашуу шаң боло бастадым. Бирөө сондай бир көт мен булай мүнөзүм ондай катты ашуу шаң эмес. Сондай өзүмө байкабасам, мен эмне сүйтүп жүрүм деген сыяктуу. Сосын Баянсулу сонда барында кыспакта жүр деп мени жаңадай жетелеп апарды го. Сол кезде сиз бирде айттыңыз, осы маған аян берді. Ағыл Мәрзияға барып айттым деп, сол тұра айтып кетсіңізші. Иә, бір неде кеткенде ағылаға аян беріп, осындай Мәрзия да жаңағы кімдер? Айымжан апай да, екеуі де сол жаңағы Насириддин аға мен Жанат атын шәкірттер. Сол кісілерді болған, сол кісілерді содан танимын. Енді ол кісілерді өздері аралында үзіліп кетті да, енді ана кісілер қинала бастайды, шәкірттері келмей қалса, уайымдап сол шәкірттерін ойлай бастайды, не жағдай болып қалды. Көбінеп жүрді, жаңағыда сынақ болғанда сынақтан сынады ғой, көбі шыдай алмай қалады. Сол кездерде бұл кісілерде сондай сынақтар болды, өздерін нетті де жаңағыдай бөлініп кетті. Жаңағы дұрыс айтасыз, аға қайтқаннан кейін жаңағыдай соттағаннан кейін көбі қаша бастады, қорықты. Сонда жаңа бөлініп, бөлінгеннен кейін қыспаққа түскен кезде іздене бастады. Іздене бастаған кезде жаңағы кім еді? Жаңағы Бәтима деген. Иә, Бәтима. Сол кісі иә осы қорғалжыннан. Қорғалжыннан Жантек ауыл қойдымыз. Иә, иә. Елінка ауылында сол жерде тұр, сол жерде тұр, сол жерде. Басында сүйдеп бастады. Сол кісілерге барып жүр деген. Сол кезде енді ол сол мен неткен кезде ол кісілерді сынақ қойған қойдым, сол ағыларға маған аян бергенде. Сосын енді сол несін нетпей аманат қой, аманатқа қиянат жасамайын деп жаңағы барып алдынан өтілейін, үйіне бардым, барып сөйлестім, айттым осылай ағыларға сонда не берді, аян берді деп айттым. Сосын отырып айтты, мен болдым деді ол кісі. Бір жағы жолдасымнан ұяламын. Сөйтсем, сол алдағы болған ба бір болған, соның күйеуі де білмейді не болмай, сондай. Соның несін, сол болғаннан кейін маған сол аян берген қойдым. 12-13 жылдары сол болды. Соны бар, сол аманатты орындап айттым. Енді ол мен қайту парыз, ар жағы жүре қалды дейді. Енді сол ақ қолымыз басындағы орамалын шешіп, шашын кесіп тұрды, неде көрім ғой енді. Одан кейін мен аманатты орындау ғой, одан кейін ар жағынан не болған. Сол одан кейін бір рет көзім қойдым. Енді көбінесе аққуларды мен енді былай түсіруге зираттап барамын, айтамын ғой енді жаңағыдай қатты да айтып қаламын ба, сондай ренжіп жатады да. Бізде халық жетелеп жатырмыз, халық бізде киінеміз деген сияқты айтып жатады да. Енді көбінесе менің жетекшімді Раушан деген Алматыдан келді, Мәдинадан. Ол кісі де 9 жыл торабы бітті, мен басын шашын кесіп, бояп, шалбарда жүр. 9 жыл торабы бітті, енді біз аманатты орындады дейді, сол дұрыс па? Осы мен сол сөзімді айтайын деп жатқаныңызды айтайын деп, 9 ай дейді ғой, 9 жыл. 9 ай ананың құрсағында да бала бітеді ғой. Менің өз ойым осы 9 жылда, әрбір 3 жылда бір сынақтар болып тұрады адам. Сол 3 сынақ, сол 3 сынақтан өтсе, жаңағы 3 сынағын 3 құрсақ қой. Құранда да айтады 3 құрсақ деп. Сонда былай қарасаң, әрбір 3 жыл өткенде 3 жылда бір сынақ болады, сол 3 жылдан өткенде өтсе арман қарай жақсы. Енді ол кісілер көрдіңіз бе, солай содан өтсеңдер нықталасыңдар деген не ғой, мағынада ғой негізі. Сен содан кейін қалай болса да дәретті де тастамайсың, құсылды да, киімді де тастамайсың, мықты болып жүресің деген. Көрдіңіз ба? Енді ол кісілер жаңағыдай бізге айтты, біз соны орындадық дейді де, жаңағы 9 жыл 9 айдан кейін біздің міндетіміз бітті деп өздері басқаша болды. Содан кейін қатты сынақтар болғаннан кейін өздері түсінді. Негізінен жаңағы имандылыққа келгенде менің өз ойым, адам деген 9 жыл дәретпен 9 жыл киіммен жүргеннен кейін
сақталуыңыз керек қой. Қаншама 9 жылда сіз Құранды оқисыз, қаншама Құранның сүресін оқисыз, жаттайсыз, бейнет қылып ізденесіз. Жаңа қаншама имамдар, жаңа білген, білімді адамдардың уағыздарын тыңдап, керегін алып, керек жоғын сырып дегенде, жаңа бойыңа жинағаннан кейін 9 жыл 9 ай өткеннен кейін сіз оның бәрін талап тастап кеткенде қиын нәрсе. Негізінен ол нықталу керек. Адам деген сол уақыттан өткеннен кейін ол деген иман жолынан кетпейді, аяғын нық басып жүреді деген неде мағынада мен өз ойым. Ал ол кісілер керісінше. Мен өзімен әскери борыш сияқты. Мен бітті осы өзімнен аманатымды өткіздім, орындадым, болдарына қарай қалай болса солай жүремін деген. Ол әбілістің жетегіне кетті деген сөз ғой, арман қарай. Өйткені 9 жыл өзім жетектеледі, бірінші қасиетті әруақтар өзін атауға шырылдап тұр. Көрдіңіз ба? Кейін ол кісілер тастап кеткенде. Мынау ашу келгенде де, ашу келгенде ашулансаң шайтанды басыңызға шығарады екенсіз. Егер сіздің төбеңізде өзіңізді арбақ өздеріңіз неге періштеңіз тұрса екеніңізді. Сонда жаңағы ашуланған кезде сіз сол кісілер аяқтың астына салып шайтанды жоғары көтереді екенсіз. Ал егер қандай қиыншылық келіп, қандай немен сабырлықпен өтсеңіз, шайтан аяқтың астына түседі екен де табаныңызға. Ана бабаларыңыз өзі сол жоғарыда қалып қойған. Сонда сабырлықты қандай қиыншылықта осындай өту керек. Мынандай бір неде болған екен, жаңағы сахабалармен отырғанда, пайғамбарымыз отырған дейді, соны бір яхуди келіп, жаңағы неше түрлі сөз айтып, бір сахабаға тиіседі. Енді ол сахабаның жаңағы балағаттайды неше түрлі айтып. Осы шыдап отырады да. Содан кейін ең соңында шыдай алмай, ол да тұрады да жаңағы сөз қайтарады екен жаңағы яхудиге. Сонда пайғамбарымыз тұрып кетіп қалады дейді орнынан. Сол жаңағы сахаба артынан барып жүріп, сіз неге кетіп қалдыңыз дейді да жаңағы. Сонда тұрып айтады, бағана дейді, сен сабырлық сақтап тұрғанда дейді, періштелер дейді, анау яхудинің сөзін өзіне қайтарып тұрған дейді. Сен сабырлы болып тұрғанда дейді. Көрдіңіз ба? Ал сен ашуланған кезде періштелер шығып кетті, орнына жамандар келіп тұрды дейді да. Ал жаман болған жерде мен отыра алмаймын дейді да жаңағы. Сонда адам ашуға берілсе, сонда жаманға берілген. Сонда ашуды неткенде жаңағы шайтанды басқа көтерген, өзінің періштелер аруақтарын аяқтына салған сонда. Сол сөзді қандай негесе де сабырлы болған онда. Бірінші деген неткен айтады ғой, ля иляха илляллах деп айт дейді. Түрегеп тұрсаң отыр дейді, отырсаң жат дейді, оған болмаса дәрет ал дейді да. Сонда анау ашу от қой, қанша ұйықтың от, сонда дәрет алғанда сумен өшіреді екенсіз осындай жағдайда. Енді осы жерде аққошын қалаларға қазір ақпаратта да түсіп жатыр, сынақтар болады. Енді ерте қазір 60 жаста, 70 жаста, 60-ға келмей атып, жастарда 40-та да қайтып жатыр ғой. Сондайлар ақпаратта түсіп жатыр ғой енді. Сосын біз енді сырылдап осын жеткізсек деп енді осынау YouTube арқылы да айтып жатырмыз, аға да айтып жатыр. Оларға енді жаман айтпай жақсы болмайды ғой енді. Сол құлақтар бір естіп осына осы бір ойланса екен. Жуырда маған бір айтады, мен осы Құран хатым түсірем болды. Маған басқа ештеңе керек жоқ. Осымен тоқтап қалуға бола ма? Жоқ. Негізінен мынау көбіне айтады ғой, жолда жолда қалғандарға көмектес деп жаңағы. Соны көбіне енді ол да көмектесу керек қой, жолда болғанда, кей жолға шыққан адамда мүсәпір ғой. Негізінен ол мағына терінде жатыр да. Мынау жолда өзіміздің әруақтарымыз, Құран бағыштаймыз, ол қазақта айтады ғой, өлі разы болмай тіріге байы жоқ дейді. Сонда жаңағы қалай оның ізін? Сонда мен бір неде оқып едім, бір әулие қайтады дейді. Жаңағы өте тақуа кісі болған екен, керемет жаңағы. Кісілерді істеген үстіне, жүрген жүрісіне, сөйлеген сөзіне тәнті болған, керемет тамсанып жаңағы кісіні үлгі тұтқан ғой. Сол жаңағы кісі қайтқанда көршісіне аян болып кіреді екен да. Сіне кіріп сол көршісі сұрап жатыр дейді. Оған көрші қалай, сіз жұмақта шығарсыз деп жаңағы. Жоқ, кезекті де бір нелерге жауап берілмей жатырмын деп. Сол не болды десе айтады дейді. Сондай көршім бар ғой, білесің ба деп айтты дейді.
соксинде мен ине жип алып, сону кайтарууга мүмкүн болгон экен дейт. Сону кайтара албай, сонун эсинде турмун деп айтат деп көрүп. Сонда бул жерде ар кимдин жообу бар. Алган нерсени кайтарган бар экен. Сол жана бир ине жип үчүн, сол жана канча Алланын алдында такыбалык менесе сол десин өтөрмө түрүп. Сонда Алла Таала айтат экен. Мындай не? Эгер адам адамды ренжитип, сол адамдын өзүнөн кечирим сурамаса, Алла Таала кечире албайт экен. Көрүңдөр, тири кезинде биз анау көбүн айтып атабыз да, казыр көбүнө мына нелерге да бири-бирине салып жиберип жатыр WhatsApp менен. Рамазан айы келе жатыр экен, Рамазан айынын алдында сиздерди ренжиткен жагдайым болсо, бир кат сөз сүйлөп болсом, кечириңиздерчи деп бири-бирине жанагы бир кечирим нелер салып жатыр. Сондай ким болсо да бири-биринен кешірім сұрау. Мына көрісу амал деп атады ғой. Көп не қыс бойы көріспеген адамдар көктемде бір-бірін көріп, жаңағы жақал жағдайлар сұрап атады. Сонда не де бұнда сол білмейміз ғой. Мына сөз айтқанда сөз біреуге ауыр тиет, өзіңе жеңіл екен. Ауыздың өзінің аузынан шыққан сөз өзіңе жеңіл, бірақ біреуге ауыр тиет екен. Сол себепті сөйлегенде де жанагы байкап жүрөм. Менин мына курдаштарым бар көбүнө. Кээ бир курдаштарым айтат, сен мен катты-катты сүйлөсүп ойносок да сен көрөнүн мен эмес. Өйткени мен анау нени билем жанагы. Мен бир сөз айтсам, мүмкүн ол кишини мен билмейм го, мен өзүмдөн жеңил айтам да, ол кисиге оор тийип кетсе, ол киси болма, ол киси менин бетиме айтпаса да өкпөсүндө калып койса, ол кыйын го. Көрдүңүз ба? Сол себепти сүйлөгөн өзүндө байкап сүйлөө керек да. Шыққан ок, шыққан сөз, атылған ок сияқты қайтып ала алмайсыз. Бірақ ол кісі кешіре ме, кешірмей ме. Жүрегінде қауіп болса, ол да бір өте қиын нәрсе. Сол себепті сөйлеген өзінде де байқап сөйлеу керек енді. Сонда жағдай ғой. Жаңағы. Жақсы, енді осы жерде сіздің ауыздан естісін, аққусын қарлар. Мысалы, ата жолында енді білім болған жоқ. Құран оқы, енді оқылық қой, бірақ та сондай бір не, осыншама оқы, бүйт деген ешкім болған жоқ. Оны өзіміз еркімен оқыдық, іздендік, әркім өзі білгенше. Ал енді осы қағидасы осы ата жолының қазіргі екінші кезеңдегі де болады ғой енді. Тоқберген ағамыздың айтып атқаны, мысалы біреу түсінсе біреу түсінбейді. Бірақ та сіздің айтқаныңызды мүмкін сіздің жиелігіңізде біреу түсініп қалар, қағиданы қайталап кетсеңіз осы жерде. Мынау құрбанды, құран хатым, сырқат белгісін алу, әруаққа жалғану деген сияқты осы жөнінде айтып кетсеңіз өзіңіздің неңізден. Мысалы, мен келдім, сіз маған түсіндіріңіз. Енді келген адам қыспақпен келеді ғой. Соны қыспақпен келгенде жаңағы өзі айтады, қыспақ өз жағдайын айтады ғой. Енді егер өзінің несінде жеттегіне жалғанып тұрса, енді ол қасиет деген біріне де айтып өткен, ол ананың сүті мен әкенің қанымен келетін дүние, оны ешкім ешқайдан сатып ала алмайды тегінде. Енді жанұяда бір адамды ұстаса, сол адам сол қағиданы ұстау керек те тәртіпті. Негізінен қыспаққа түскен жағдай болса, ең бірінші маған келген адам мен дәрет үйретемін бірінші. Енді қазір болса біздің қазіргі қағидада бойда дәрет болу керек, ғұсылу болу керек, киіну керек. Киім бірінші неде тұр? Киім деген тақуалық киім, мойын жауы керек. Ер адам болса баста тақияны бүйрік, аяқтан мәсіміне жылу болу керек. Мынау табанда, табанның өзінде қаншама нүктелер бар екен. Тобықтың кейінгі жастар кезі тобықтан жоғары киініп жүр ғой. Тобықтың өзінде екі нүкте бар екен. Екеуі де бүйрекке әсер береді. Соған суық тиетін жағдай болса, екі бүйрек жақындамады екен. Көрдіңіз ба? Сонда біздің бабаларымыз білген ғой. Мәсі киген, саптаметі киген, мына дізенің өзінде жауып жүрген көбіне. Сонда ең бірінші сол келген адамға тақуалық киім. Киім әйел адам болса, ұзын етек, ұзын жеген, мойны бәрі жабық, басы бәрі жабық болу керек. 40 күн тазаланып, шомылып, қара сабын дейміз, қара сабынмен жуыну керек, тұзы сумен шайыну керек. Бойдағы жаман иістер шығару. Иіс деген ол біздің ішкен жегенімізді жаңағы. Менің бір неде де айтып өткен, қазіргі ішіп жатқан тамағымның өзі де көбінде қоспа,
өзінің химиялық. Сол сүт болсын, не болса да, соның құрамындағы затты бәрі химиялық түрде жинайды. Соны қатық қылады, одан айран қылады, одан сүт қылады, сонда не дейді. Бірақ соны бәрін ішіп жатырмыз, жеп жатырмыз, оны не жасыратын ештеңе жоқ. Сол денеде, ол кейбір адам денесінде ол қорытылып шығарылып, кейбір денеде қалады. Көбіне мына қазіргі жастардың жүректерінде ауырып отқанда, көбіне мына бамбук майын қосады екен майларға. Ол бамбук майы бізде ең күмістік Шымкент қаласында. Шымкенттің өзінде ол денеден шығуы, шықпауы екі дала екен. Сол жаңа көбіне пробка болады, адам бойында қалады екен. Сонда ішкен жеген деп айттан, таза тамақтан. Бойда дәрет нелерде. Енді текке жалған үшін ең бірінші Құран қатым шығарды. Енді ол жетімінің, бір атаңа жетімін, бір атаңа ер жігіт болса үш жұрты бар дейді ғой. Өзінің жұрты, нағашы жұрты, қайын жұрты. Енді көбіне өзінің қасиетіне тегіне жалғанған жаңағы айтып өткенде не нағашы жұртына, өз жұртына. Не екі жұрттан да келуім. Енді осы кілдерге жалғаны болып, кебеде жұрт болады. Ол көбіне мына кеңес уақытында болады. Кеңес уақытында көп кісілер намаз оқымады, не қылмады, құрбандық шалмады, тығылып-тығылып шалған шығар, кейбір адамда Құранды оқытпады. Осыны бертін келеді, мен бір жерлерде болып, мынау қайтып жатқан кісілерге өздерін тектен толық жазбайсыңдар ма дегенде, оқытып жатырмыз ғой деді. Оқытып жатырмыз, қазір осы көп нелер білім болып кеткен екен. Араб елінен келген арабша үйретіп жатыр, Пакистаннан, бірақ айтады өздері. Пакистаннан келгенде пакистанша оқытып жатыр деп жаңағыдай реніш білдірді. Негізінен Құран оқытқанда да түгел тегін жазған онда да жеті аталарын сосын жаңағы әлметте. Сол тегіне жалған үшін бірінші жаңа 21 мың теңге жаңағы Құран қатым шығарса, ол жақсы, содан кейін құрбандық шалып, қанын шығартып, құрбандықтың етін Құран оқытқаннан кейін түгел тегін атайды ғой. Сол етті ең бір несі таратып жүрген онда да, шекедей таратып, сонда анау берген адамдар шын етпенен жаңағы, кейбір адамдар ет жегісі келіп отқан адамға дәл үстіне апарып берсеңіз ол кісі қалай қуанады. Сол істеп жаңағы бала шағасымен жеп жаңағы ана кісілердің қуанғанын Алла тағала көрсетпесе сізге соны екі есе үш есе деп қайтарады сол қуанышты. Солай құрбандықпен енді жалғануға болады. Енді құрбандық дегенде құрбан айтында басқа күндер ғой. Басқа күндерді шалуға болады. Сөйтіп олар енді сол киініп құрбандық шалып Құран хатым түсіріп сосын барып аян түске жалғанады. Сіз енді жиі аян түс аласыз ғой. Кейін кезде, көз жұмылса кейін кезде жалғана беремін. Кейін кезде сондай не болды. Өзім кезде таңғалам, кейін ұмытып қалам, кейбірлерін көремін, кішкене біраз еске аламын. Солай, кейін кезде сондай болады. Бұрындары алатын бір анда-санда. Енді қазір мына ата жолында біз енді ағаның жанында отырмыз ғой. Бірақ та ағаның өз жобасы бар. Осы ата жолында бір Алланың берген жобасы бар. Енді бір аға сөзінде айтты ғой, сендердің әрқайсының бір жобаларың бар. Мұнда жай келген жоқсыздар. Соны қалай түсінуге болады? Енді мына аға жоба деген былай ғой, мына аға мен өзім жазды, кітаптарын жазды, елген етті, біздер жетілдеп жатыр, біздер түсініп жатыр. Сол кісінің сөйлеген сөзін кейбіреу түсінсек, түсіндік, түсінбесек. Кейбіреулер қайталап сұрақ қойып, ол кісі қайталап жауап беріп жатқан жағдай. Біздің де жауабымыз, қаншама халық бар, келген адам болса, әрбір халық туған туыс, солардың бәрін жетелеу ғой. Ұрпақтарын тәлім тәрбие беру. Мынау адамның өзінің, мына сіздердің киініп жүргендеріңізге сырттан қарап, сүйсініп кейбір жастардың еліктеуі де бар. Көрдіңіз бе, кейбір жастар, кейбір үлкен кісілер ұялатты, сіздер көріп қуанып, сіздер сияқты киінетті. Киініп жүргендер де бар, киінетіндер де бар. Осының бәрі осы жоба ғой. Енді ағаның өзі не болса да, біз көп көшеде жүрміз, жұмыста жүрміз, киімге де қарап адам жүрген, мүмин адамның, мұсылман адамның жүрген тұрысы, сөйлеген сөзі болу керек, дұрыс. Осында жағдай. Дұрыс айтасыз, жұрда мен автобуспен келетінмін, ана жұмада Түктібайдан ордасына баруға шештік. Сосын жұмыстармен Артемға кірдік. Жолда автобуста келе жатқанда бір біте қыз үш жаста ма екен, мені көріп күліп қолын созып жатыр маған келемін деп. Сосын анасы енді мен алға өту керек нетуге автобустың алдына. Сосын ана қызға айтамын, қазір келемін, қазір келемін. Анау енді отырмын енді алдында. Ана қыз жылап жатыр маған келемін деп.
Sonra ana pti bala kaydan no kiyimge qaray mağan tartılıp atır qoy. Soğan rahatlanıp qaldım bir. Olay qoy. Pti balalar sizge pişti qoy, pti bala pişti. Ol bala sezip turadı. Sizin boyunuzda dəretiniz var, sizin boyunuzda nur var. Sonu körüp bala soğan jaqındaydı. Sizde әжелік сезім бар жана сол үшін. Көбіне бітей бала бара қоймайды үлкен олар. Мен де таң қалдым. Сонда ол сіздің жаңағы өзіңіздің жаңағы негізге сіздің нұрыңызға дейін бе? Нұрыңызға. Оны көріп еліктер соған жақындайды. Енді Артемда жүрсіп, экскаватор дейді ғой. Бір кісі қарайды маған. Мен де көзім түсіп қалды, үлкен кісі екен деймін, бірақ қарап отырмын да. Бір кісі қарайды, күліп бір сұрап сосын амандастым. Танисыз ба дедім. Танимын деп кетіп көтеріп кетіп барасыз. Рахмет деп кетіп барам. Сосын баян солай деп қарашы әне ана кісі біздің киімізге қарап нетіп отыр да, бізге мән беріп отыр. Анау өзінің әйелі ресіне сұрап отыр ма? Енді бұл айналып келіп тағы кездестік. Тағы да амандасып, сол кемпір қарап тұр енді, кемпір басын орамал сырттан ораған, баласы тұр, күліп тұр енді бізге қарап. Сонда бір рахаттанып қалдым. Баян солай деп осы бір әдіреп шығатын керек сияқты енді біз көбінесе ортаға келеміз, кешке өз жұмыстарымызбен қалада осы жүрмейміз ғой. Енді сондай бір тағы бір жолда бұлтырлар ғой, бұлтыр. Бұлтыр ма осы? Күз уақытында, көктем уақытында доңғалақ ауыстырамыз ғой. Көктем уақыты ауа райы бұзылады деп жаңағы ақпарат келгеннен кейін қой осы өзім аян алдым ба сол қой доңғалақты айырбастайын деп сол жол жүріп келе жатқан көше қаланың ішінде тоқтап доңғалақ айырбастап жатты. Сол барсам ішінде жігіттер көп ақ екен жаңағы екі үш машинаны қатар қабылдай береді екен. Ал кейбір неліге барсаңыз бір машина ғой. Сол жаңа мен доңғалақ айырбастап енді киімді сол бір жас жігіт келіп та таң қалып отыр. Аға киіміңіз бәрі қалай дейді. Қазақы не осында сіз сияқты сақалды баталы болса ғой деп үлкен кісілер. Қазір баталымыз бакалды болып кетті ғой деп сонда айтып отыр. Ана кісіне айттым. Не қам жемес, ертең сен де осындай боласың дедім. Онда жаңағы ниетімді айтып отырмын да осылай жүрсем. Сонда ана киген киімге соған риза болады көбінде. Дұрыс, біздің жобамыз қазір осылай адамдарға көрсету арқылы жетеленіп отыр ғой. Жақсы, рахмет, айтарыңыз бар ма? Болады. Қорытынды, рахмет онда. Жақсылықтар көп болсын, аққусын қарлар ойлансын. Бұл да енді бұл басқа жол жоқ бізге. Мен бірде аян алып, ағыл қайтқаннан кейін ұйықтап жатырмын да, сонда түсімді айтып жатырмын. Маған айтады біреу, ата жол тоқтады. Мен де жоқ, тоқтаған жоқ, жылап жатырмын. Өйткені бұл жолда менің апам жүр, мен жүрмін, жанұям жүр деп сонда жылап ояндым. А мен айтамын, құрбан боламын осы жолда деп, соңғы сөзіммен солай оянып. Енді құрбан болмасақ та енді бар күшіміз барынша енді Алла адастырмасын, осы жолдан айырмасын. Жамандық көріп жатқан жоқпыз, хикметтерін көріп жатырмыз. Береке бар ғой. Береке кіріп жатыр, иә. Сіздер сияқты інілер, ағалар, әпкелер, сіңлер кездесіп жатырмыз. Енді Тоқберген ағамыз аман болып осы ата жолындағы еңбегі халыққа жетсін. Енді сол жақсылықтар көп болсын, бізде де осындай әңгімеміз жақсы жарасатын әңгімелер көп болсын. Рахмет. Ата жолда, ата менен оңбайды.